мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев Алматыға жұмыс сапары аясында халық жазушысы Әбдіжәміл Нұрпейісовті қабылдады. Ассаламу алейкум. Мерейтойыңыз құтты болсын. Кездесуде президент халық жазушысына Қазақстанның еңбек ері атағының алтын жұлдыз айрықша ерекшелік белгісін табыстады. Көрнекті жазушының ұлттық әдебиетіміздің әлемдік деңгейге көтерілуіне қосқан үлесін сөз етіп, 95 жылдық мерейтойы қарсаңында ең жоғары наградамен марапаттағанын атап өтті. Сіздің мерейтойыңыздың кезінде сізге шын жүректен мықты денсаулық тілеймін. Әрқашан да мықты болыңыз. Сіз өзіңіз халқымызға керексіз. Сондықтан аман болыңыз, әбеке. Сіздің қосқан үлесіңіз ұлттық әдебиет болсын ба, әлем әдебиеті шын мәнінде өшеусіз. Сондықтан бүгін біз сізді ең жоғары атағымен марапаттап отырмыз. Аман болыңыз, әрқашан да. Рахмет. Айналайын, мен осы күндері есіме жиі алатын бір нәрсе осы өзіңмен қашан қайда кездесер едім алғашы. Соны ойлап тұрдым, ұмытпаған екен. Мынау егемендік алған еліміздің алғашқы жылы ғой, алғашқы жылы. 92 ма, өзімнің Москвадағы екінші үйімше сездім. Күтіп алады, шығарып салады, қаланың ішінде жүріс көп. 28 шақырым жерде городок писателі. Сонда байлап қойып, машинаны сонда Алматыға қайтатын болды. Машина берді. Енді жүрейінді бұтқан кезде елшіз байын деді. Замминистр иностранатлар болып кетіп бара, кетіп бара. Біз бір көлікті бөлдік сол кезде. Аэропортқа барып. Қасында сол болды. Көлік шамалы. Соны менен айналайын есімде екеуміз бірге бардық. Иә, бірге болдық. Бірге. Сіз замминистр болдың. Иә. Оның министр болдың. Оның госсекретар одновременно.